Сауд Арабиясы елімізде жаңартылған энергия көздерін дамытуға инвестиция салуға дайын. Қазір бұл бағытта келіссөздер жүріп жатыр. Бұл туралы бүгін корольдіктің энергетика, өнеркәсіп және минералды ресурстар министрі Халет Әл-Фалех қазақстандық әріптесі Қанат Бозымбаевпен кездесуінде мәлімдеді. Тараптар мұнай, химия, атом өнеркәсібі саласындағы ынтымақтастық аясын кеңейтуді талқылап, осы саладағы бірлескен жобаларды іске асыру мәселесін қарады. Кездесуде Сауд Арабиясының атом электр станциясын ядролық отынмен қамтамасыз ету мүмкіндіктері сараланып, уран кеніштеріне қажетті технологиялар жөнінде өзара тәжірибе алмасу сөз болды. Сауд Арабиясының экспо көрмесіндегі павильоны ауқымды болады. Ол жерде біздің жаңартылған қуат көзін игерудегі жетістіктеріміз көрсетіледі. Бұл бағытта өз тәжірибемізбен бөлісуге әзірміз. Мұнай газ химиясы мен минералды ресурстар тау-кен саласында ынтымақтастықты дамыту жоспарда бар. Екі ел арасында атомды бейбіт мақсатта пайдалану жөнінде келісім жасалған. Бізді қазір осы саладағы әріптестік қызықтырады.